Мен ойлайм, қала сыпырылмаса, біз бір күн шықпай қалса, свалка болады деп ойлайм. Даже мына жерде қазір біз үш смен деп айттым ғой жаңа, үш смена жұмыс істейміз. Олар таңертең 6-дан шыққандар 10-ға дейін, онда обедке барады. Сол уақытта жаңағы 12-ге дейін біз жүреміз. 12-ден обедке біздер кеткен кезде жаңағы 6-дағылар, 10-да кеткен адамдар 12-де шығады. Үйтіп біріміздің орнымызды біріміз жауып отырамыз. Біз кешкі 5-ке дейін істейміз, 5-те 3-ші смена кеп біздің орнымызға тұрады. Сондығымен осы қала, осы көшелер бәрі тазаланып тұр ғой.